Қалай балам? Хайуанаттар бағы ұнады ма? Я күшті екен. Әке, осы хайуанаттар бағындағы жануарлардың барлығы циркте де бар. Сонда ол жануарлар кешке дейін хайуанаттар бағында, одан кейін циркке бара ма? Жоқ. Цирктегі жануарлар басқа жануарлар. Ал хайуанаттар бағындағы жануарлар, олар мүлдем басқа. Тіпті мына хайуанаттар бағындағы кейбір жануарлар, аңдар, кейбіреулері циркке мүлдем бармайды. Мысалы? Мысалы қасқыр. Қасқыр? Неге? Неге деп? Қасқыр деген ол енді сенің оқуды жақында бітірген, жұмыс істеуге тәжірибесі жоқ ағаң секілді. Қабылдамайды ешқандай жерге. Не істеп жатсың? Дайындалып жатырмын. Не істеп жатсың деймін? Ой, дайындалып жатырмын. Балетке дайындалып жатырсың ба? Қайдағы балет? Төбелеске дайындалып жатырмын. Төбелеске дейсің ба? Қой, төбелес деген жаман. Тек төбелесте тәртіпсіз балалар ғана төбелеседі. Е, ондай төбелес емес. Енді қандай? Масалармен төбелесуге дайындалып жатырмын. Бұлай сабыр болып тұрасың да. Маса қонды. Мынадай масаны ұстап аласың. Ой, сен масаны олай жеңе алмайсың. Енді былай жеңу керек. Былай тұрасың да. Шақ, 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 шақ. Тез, тез. Деп, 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 билек бітесің ол былай. Неге сен мен бетіме қарай бересің, қарай бересің? Ерғали? Ерғали, несіп тұрсың бе? Әлде мен бетімде бір нәрсе тұрмын? Жоқ, Дәурен, бетімде еш нәрсе тұрған жоқ. Анам ғой, Дәуренге қараш, Дәуренге қараш дей береді. Сол сөзден шаршадым. Енді тек қана саған қараймын, сен сақты бол. Жарайды, қарасың қарай бер. Кеттік енші. Кеттік. Сонымен балалар, біз бүгін көбейту кестесі туралы өтеміз. Көбейту математиканың негізі болып табылады. Кел. Сәлеметсіз бе? Артық бор бар ма? Я, бар, кел, ала ғой. Сонымен балалар, жалғастырамыз. Ең бірінші біз екі санның көбейту кестесі туралы айтамыз. Екіні бірге көбейтсең, екі болады. Себебі көбейту кестесінде қандай санды болмасын, бірге көбейтсең, сол санның өзі шығады. Түсінікті ғой. Кел. Мына жақта сыймай жатыр едік. Артық орындық бар ма? Ана соңғы партада орындық болса, ала ғой. Сонымен балалар, екі жердегі бірім екі болса, екі жердегі екім төрт. Түсінікті ғой, жаттап аламыз. Екі жердегі екім төрт. Апай, біздің сыныпта тақта сүрткіш жоқ екен. Иә, жақсы, ала ғой. Балалар, екі қа жер келдік, екі жердегі екім төрт болса, екі жердегі үшім алты болады. Байқасаңдар, әр санға екі саны қосылу болады. Апай, артық тақта бар ма? Не болды саған? Минут сайын есіктен кеп, анау бар ма, мынау бар ма, сабағымды бөле бердің ғой. Енді кешіреміз, апай. Біздің сыныптағы заттардың барлығын осы сыныпқа әкеліп қойыпты. Енді барлығын бірден алып кетуге күшім жетпейді ғой. Сондықтан барлығын біртіндеп тасып жүрмін. Артық тақта бар ма? Таппай жатырмын артық тақта. Маған бүгін мұғалім айтқан ертегі қатты ұнады. Иә, жақсы ертегі. Шынымен де ата-анамызбен орнымыз ауысып кетсе, иә. Қызық болар еді. Сен не істеуші едің? Мен ба? Мен... О, балам, қош келдіңіз. Сабағыңыз қалай? Жақсы. Шаршап тұрмын мен.
Мені мазаламай. Қазір телевизор қосып берем, футбол көріп отыра беріңіз. Жоқ, балам, ойнайықшы кел. Мен сені күні бойы күтіп отырмын. Кел, ойнайық. Біз өзің өстерің сабағында шаттық шеңберін құрдық. Қатты шаршап тұрмын мен деген. Одан кейін сізді жұмыс дұрыс жасамай жүр дейді ғой. Ертең жұмыстан шығып кетсеңіз не болады? Мені кім асырайды? Менің ойыншықтарымды кім сатып алып береді? Кім мені батутқа апарады? Кешіріңіз, айталамайды. Сәлеметсіз бе, балам? Қалыңыз қалай? Сіз қайдан келе жатырсыз? Далаға дүкенге шығып келген. Басыңыздағы бас киім қайда? Ұмытып кетіппін. Бауырсаңдар, кім қарайды сендерге? Айтыңдаршы, кім қарайды? Одан кейін тырнақтарыңды жер қазуға болады ғой, ұялсаңдаршы кішкене. Сонымен, Махамбет, барлығымыз сені тыңдап отырмыз, үй тапсырмасын айта ғой. Гидросфера дегеніміз ол жердің астыңғы ылғал қабаты, жердің асты ылғал... Махамбет, жаттап айтпа, өзің түсінгенің бе? Жарайды апай, қазір. Гидросфера дегеніміз ол жердің ылғал қабаты, жер ылғал болса... Махамбет, сен маған жаттап алғанын айтып тұрсың. Сен жаттап алған нәрсе сенден тез ұмытылып кетеді. Сен кітапты оқыған кезде түсінгенің ол сенің басында сақталып қалады. Түсінікті ғой. Сондықтан жаттап айтудың қажеті жоқ. Өз түсінгеніңді айтып берші бізге. Қазір. Гидросфера дегеніміз ол жердің астыңғы су қабаты. Жерден су шықса не бар? Махамбет, кітаптың тілімен емес өз сөзімен түсінгеніңді айтшы. Жарайды, менің түсінгенім сабақты жақсы оқу ол болашаққа қатты әсер етпеуі мүмкін. Ебін тауып жақсы бизнес ашып алып, өз күніңді өзің көрсең болады. Және ақылды болу мен білімді болу ол екі түрлі нәрсе. Міне апай, менің осы уақытқа дейін түсінгенім осы. Отыра берсем бола ма? Сен биология пен шақырып жатырдым. Е, тұра тұршы, қойшы, қаз бақты үркітесің, қасып кетеді қазір. Сен биология пенінің мұғалімін шақырып жатыр. Е, сосын айтасың, баш қаз бақтың бәрі кетіп қалады. Мен Рул сені мұғалім... Шш! Бақты шоштасың. Мен сені мұғалім шақырып отыр ана биология пәнінен береді. Қош! Сосын айтасың не? Қаз балықтың бәрі үркіп кетіп қалады. Ей, түсінші, маған ұрсат сені шақырмасам. Ей, биология апай шақырып отыр сені. Ей, сосын айтасың, қаз балықтың бәрі кетіп қалады, баршы бар. Нұрбол! Әй, Нұрбол! Шш, апай! Шақырдым ғой мен, сен неге келмейсің? Апай, балықтар біздің әңгімемізді құлақтарымен тыңдап тұр апай. Қаз бәрілігі кетіп қалады тыныш. Нұрбол, мен саған осы 90-да 2 қоямын. Не үшін? Сабаққа келмегенім үшін бе? Жоқ, балықтарда құлақ болмайды ғой. Сен соны білмейсің бе? Сол үшін мен саған 2 қоямын. Сонымен балалар, үй тапсырмасын маған кім айтады? Жұмаханов, тұр. Сенің журналда бірде бір бағаң жоқ. Үй тапсырмасын айтсын. Апай, мен дайын емеспін. Неге? Кеше балалармен ойнадымда сабақ қарағым келмеді. Жақсы. Түсінікті, саған 4. Неге? Себебі сен мені алдамай маған шындықты айттың. Бірақ келесі жолы қайталанбасын. Түсінікті ғой. Қамықбаев, тұр сабақ айт. Апай, мен дайын емеспін. Неге?
Кеше мен де балармен ойнап сабақ қарағым келген жоқ. Отыр, саған екі. Апай, сіз Жұмаханға 4 қойдыңыз ғой, ол да дәл осылай айтты ғой. Ол шындықты айтты. Сен бағалы үшін маған өтірік сөйлеп тұрсың. Түсінікті ғой. Отыр, келесі жол сабаққа дайындалып кел. Тұрысбек, тұр үй тапсырмасын айт. Мен де дайын емесім, апай. Неге? Негізінде, апай, дұрыс дайындалған жоқпын. Бірақ дайын емеспін деп 4 ала салғым келіп тұр. Бұл таза шындық қой. Қанша қоясыз, апай? Отыр. Саған 5. Тура әкесі сияқты. Үйге барайын, сазайын тартты. Ой, тағы не оқ болды? Осы екеуінің басы сыймайды екен. Балыққа келсе де қойсын. Не болды? Ya? Sosun, onun karmağın balık dırttı. Sosun? Ülken balık. Yen çıkaramayken kaşık kettin. Hey, soğan da adam şılay mı balam? Balık kaşık kettin. Hey, de kule salmadın mı? Bu aslında kulgem koy. Hey, Кетерге сөз үйретсең сөйлей ала ма? Әрин? Ал сондай мына кептер сөйлеп жүріп кітап оқуы мүмкін бе? Дайрандағы кептерге қиын ау. Неге? Өйткені бұл жабайы кептер. Ал сөзді тыңдайтын, айтқанды орындайтын кептерлер ол үйдің кептері. Ал құстар қыста тоңбай ма? Жоқ. Күн суыған кезде олар жылы жаққа ұшып кетеді. Ал кептерлер қалады ғой. Оларға адамдар үй салып береді. Әне көріп тұрсың ғой өзіңде. Аа, түсіндім. Олардың біздікі сияқты үйлері бар. Үйлерінде қыста от жағатын апалары бар. Жылы жерде кітап оқып жата береді, иә? Күшті екен, аға. Ау. Сонда біз кептерлерге битай мен қоса көмір әкеліп берейік. Неге? Енді қыста керек болады ғой. Ақырында бұтындарын жинай берсін. Мен қазір келем, күте тұр. Ал, үй тапсырмасын айтамыз. Қабанбай батырдың ерліктері жайлы дайындалып келдіңдер ме? Мен де Театр университетіне бару керек қой? Рахмет апай, бірақ мен тарихшы боламын. Жарайсың Нұрбол, отыр, бүгін саған 5. Ал балалар, ертеңге үй тапсырмасын жазып аламыз. Ертең аңырақай шайқас жайлы айтамыз. Нұрбол, бір емес, бірнеше батыр қатысқан шайқасты көрсетемін деп, сыныпты айқас алаңына айналдырып жүрме. Жарай ма?